Қазақстанның дипломатиялық қызметіне 25 жыл. Осы айтулы күнге және журналистердің кәсіби мерекесіне орай еліміздің сыртқы істер министрлігі тілшілер қауымын арнайы құттықтады. Салтанатты шарада ведомство басшысы Қайрат Әбдірахманов бақ өкілдерінің бірқатарын мерекелік төсбелгімен марапатты. Олардың қатарында біздің ұжымда бар. Бүгінгі өткізіліп отқан шара біздің журналистер қауымыз үшін өте маңызы зор деп білемін. Сондықтан да Қазақстан Республикасының сыртқы істер министрлігінің 25 жылына байланысты төсбелгісі, бұл менің ойымша осы хабар агентінің жалпы ұжымының бағасы деп білемін. Қазақ ТВ, да, это у них. Қазақ ТВ шетелде жүрген біздің дипломаттар үшін бастарына. Бұл өз кезегінде туған жермен байланыс іспетті. Біз Қазақстанда болып жатқан соңғы ақпараттарды жаһанға жар салып жеткізіп келеміз. Бұл марапат сол үшін берілген алғыс болса керек.